Тасқалалық ағайын ауыл аманатының игілігін көруде. Былтыр ауданның 72 тұрғыны 471,5 миллион теңге көлемінде жеңілдетілген несие алған. Мемлекеттің қолдауымен кәсіп ашқан олар бүгінде өз отбасының берекесін арттырумен қатар ауыл аймақтың өркендеуіне де үлес қосуда. Қалауын тапсан қар жанат, ауылда жұмыс жоқ деп қол қусырып қарап отырмай, нар тәуекел деп кәсіпке бет бұрған жанның бірі Мерейлік Қайырбек Хайруллин. Ауыл аманат арқылы 4 миллион 600 мың теңге несие алып, 8 бас сүтті ірі қара сатып алған. Ауласынан ұзап шықпай-ақ шаруасын дөңгелентіп отырған азамат ауылдастарын сүт өнімдерімен қамтуды көздейді. Енді Алла осы төлін күтіп отырмын. Сүтпен немен айналысам ба деген ой бар. Бағдарлама өте жақсы екен, алуға болады, жұмыс істеймін деген адамдарға. Ал Мерейлік Меруерт Жайлыбаеваның қорасындағы ірі қара қазір түгел төлдеген. Бағдарлама арқылы 5 миллион 600 мың теңге несие рәсімдеген ауыл тұрғыны бұл қаржыға өткен жылдың тамыз айында 9 бас сүтті сиыр сатып алған екен. Күніне 2 мәрте бірнеше сиырды бір өзі сауатын келіншек қаймақ майдың от басынан артылғанын біртіндеп саттыққа да шығаруда. Жайлап шетіне сауып бастап жатырмыз. Көбісі бірінші, екінші туған сиырлар, олар енді аздап береді. Күніне бір 7-8 литрдай беріп жатыр. Қазір енді қыста еще бұзауына береміз, осы сүттен қалған сүттін сол қаймақ май жасаймыз. Қолмен сауып жатырық, пока енді ертең аппаратымыз бар. Жазда енді Алла қосса сүт көбейгенде аппаратқа айналдырамыз ғой. Кәсіптің үлкен кішісі болмайды, бастысы таудай талап болса болғаны. Ауыл аманаты арқылы 690 мың теңге несие алып, кондитерлікті қолға алған Ағұлпа Саламат қызы бүгінде ауылдастарының алғысына бөленіп отыр. Тәтті бәліштер мен күлшілерге қоса, түрлі салаттар мен тіске басарларды да дайындайды екен. Табиғи таза өнімге сұраныста жоғары. Жас кәсіпкер болашақта кәсібін кеңейтуді мақсат тұтады. Өзімнің кәсібімді грант алып бастағаныма қуаныштымын. Өзім кәсібім өзіме ұнайды. Әлмен қарайда жалғастырсам деген ойым бар. Кеңейтсем деген кәсібімді түрлі халықты тәттілермен тағы да осылай қуантып, халықтың көңілінен шығуға тырысамын деп ойлаймын. Ауыл аманатының шарапатын көрген ағайынның іргелі ісі өзгелерді де жігерлендіріп отыр. Қазірдің өзінде ауданның 52 тұрғыны жаңадан кәсіп бастауға ынталы. Бірқатары мал және құс шаруашылығын қолға алуға ниеттенсе, басқалары шағын кәсіпкерлікпен айналыспақ. Қазір олар мемлекеттен қолдау қаржы алу үшін құжаттарын түгелдеуге кірісіп кеткен. Динар Жұмабекқызы, Алтынбек Тынышқалиев, Алихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.